Біз отандық медицинаның мүмкіндіктері мен жетістіктері туралы айтамыз. Сәлеметсіздер ме? Хабар 24 арнасында сіздермен бірге медицина бағдарламасы. Денсау баланы дүниеге әкеліп, оны өстіріп тәрбиелеу әрбір жас отбасының арманы. Ол үшін ата-аналар жүктілікті алдымен дұрыс жоспарлау керек. Тұрмыс құрып, бақытты ана болуды армандаған Рабиға Айдар қазірден ақ өз денсаулығына мұқият көңіл бөледі және әрине дұрыс істейді. Бүгінде ол бар жоғы 22 жаста. Дәрігерлердің айтуынша, қазір жастардың көбі некеге тұрмас бұрын солай ететін көрінеді. Дегенмен өкінішке қарай бәрі емес. Қазіргі жағдайлар ата-анадан баланың өмірге келуін алдын ала ойластырып, саналы түрде шешім қабылдауды талап етеді. Өйткені бұл оларға үлкен жауапкершілік жүктейді. Сондықтан балаша ғана толық тексеруден өтіп, сәби денсаулығына немесе бала көтеру мен оның жарық дүниеге келуіне кері әсер ететін сырқаттар мен дерттерді алдын ала анықтап емделгені дұрыс. Важно подойти к этому моменту серьезно. Почему? Потому что планирование беременности. Бұған жақсы дайындық керек. Өйткені жүктілікті жоспарлауда тек қана ананың емес, сонымен қатар керек болған жағдайда оның жолдасының да тексеруден өтуі қажет болуы мүмкін. Тексеру әйелдің гормондық жүйесі мен инфекциялық ауруларды анықтаудан тұрады. Және басқа да мамандар әйелдің бала көтеру үшін ағзадағы патологияларды анықтаумен айналысады. Могут выявить какую-нибудь патологию для того, чтобы организм женщины мог выносить эту беременность. Егер ерлі зайыптылардың балалар болмаса, тек қана әйелін емес күйеуін де тексеруге жіберу керек. Ер адамның қаралуы кезінде бірінші кезең жыныстық жасушалары бар ұрығын тапсырудан тұрады. Одан кейін аталық ұрықтың саны анықталып, олардың қозғалуы мен морфологиялық жетілуі, сондай-ақ аутоиммундық аурулардың болмауы тексеріледі. Аутоиммундық поражение. Жүктілік және босану кезінде әйел ағзасына айрықша күш түседі. Жүрек, бүйрек, бауыр, екі есе ауыртпалықпен жұмыс істесе, жүйке жүйесіне иммундық және эндокриндық жүйеге ерекше салмақ түседі. Сол себепті жүктілікке алдын ала дайындалған дұрыс. Ең абзалы бала көтеруден 2 ай бұрын. Потому что если у матери есть патология, то при вынашивании беременности может эта патология повлиять на самого. Егер ананың ағзасында ауру болса, ол жүктілік кезінде құрсақтағы баланың болашақ өміріне кесірін тигізуі мүмкін. Сондай-ақ инфекциялық аурулар қан арқылы да балаға жұғуы мүмкін. Жүктілік кезінде бұл инфекциялық ауруларды емдеуге болады, бірақ дәрілік препараттарды қолданған жағдайда да оның бала денсаулығына кері әсері болуы мүмкін. Егер әйелдің аяғы ауыр кезде денсаулығы нашарлап, жүктілік кезеңі ауыр жағдайда өтсе, туғаннан кейін ағзадағы аурулар қозуы мүмкін. Резкие нагрузки спадают с организма, и организм может отреагировать, что могут выявиться проблемы. Бала сүйуді жоспарлауды гинекологқа көрінуден бастаған жөн. Дәрігер әйелдің медициналық картасын зерттеп, денсаулығына қатысты күдік туындаса, тиісті мамандарға қаралуға кеңес береді. Обследование именно перед планированием беременности, скажем, в возрасте от 30 до 35 лет, то есть... 30-35 жас аралығындағы адамдар үшін жүктілікті жоспарлау өте маңызды. Өйткені жас ұлғайған сайын баланың дені сау болмай туылу қатері бар. Бұл бірінші кезекте генетикалық факторларға байланысты. Яғни белгілі даун ауруы, немесе аномальды патология. Бүгінде ол аурулардың туылған балаға берілмеу жолдарын жасауға болады. Оның белгілі бір амалдары бар. Олармен генетиктер, эмбриологтар мен біз, яғни репродуктологтар айналысады. Яғни бұл мәселені қазіргі кезде шешуге болады. То есть эту проблему в данный момент решить возможно. Жүктілікті жоспарлау денсаулыққа қатысты көптеген күрделі мәселелерден құтылып, дені сау сәби сүюге мүмкіндікті молайтады. Ең дұрысы, әйелдің тіс дәрігеріне, терапевтке, лор дәрігерге қажет болған жағдайда басқа да тиісті мамандарға алдын ала көріну. Бұдан бөлек, ол байқаусыз өткенмен балаға зиян тигізу мүмкін жасырын жұқпалы ауруларды анықтау үшін сараптама тапсырып, гормоналдық жай-күйін зерттеп, кіші жамбас органдарына ультрадыбыстық зерттеу жасатып және басқа да қажетті тексерулерден өтуге тиісті.
Біздің сюжетіміздің кейіпкері әзірше тұрмысқа шықпаған. Ультрадыбыстық тексеру нәтижесінде Рабиғаның денсаулығы жақсы екендігі анықталды. Соған қарамастан ол алдын ала тексеруге тұрақты барып тұрады. Дәрігерлерде дер кезінде қаралуды ұсынады. Бұл республикалық диагностикалық орталықта орналасқан Қазақстандағы ең үлкен және бірегей зертханалардың бірі. Мұнда клиникалық зерттеулердің нәтижесін 2 минуттың ішінде анықтап беретін аппарат жұмыс істейді. Микробиологиялық зертхана, мұнда бәрі тура математикадағыдай дәлме-дәл. Жаңа технологияларды қолдануға орай жылдамдықты арта түсті. Бұрын бұған 2 тәулік кетсе, қазір автоматтандыру нәтижесінде сараптау қорытындысы бар жоғы 2-ақ минутта дайын болады. Біз қазір ең тез және өте дәл сараптама жайында сөз етеміз. Онсыз бірде-бір дәрігер диагноз қоя алмайды. Только вот после проведения вот ряда исследований и идентификации на приборе мы можем только сказать с точностью. Тек арнайы құралда жасалған бір қатар зерттеулерден кейін ғана емделушіде қандай микроорганизм бар екендігін нақты айталамыз. Соның арқасында бұны 2 минутта анықтап, дәрігерге қоңырау шаламыз. Егер жағдайы ауыр емделуші ауруханада жатса, қандай микроорганизм екенін білген соң дәрігер тиісті емдеу әдісін таңдайды. Если это стационар. И они уже, если это тяжелый больной, они знают, какой микроорганизм у этого ребенка или пациента. Масс-спектрометр аппаратының арқасында зерттеуді жоғары дәлдікпен тез жүргізуге мүмкіндік туды. Бұл аспаптың мәлімет қорында өте маңызды 755 клиникалық микроорганизмнің атауы сақталған. Тек бір ғана арнайы слайдпен бір мезгілде 90 түрлі микроорганизмдер жиынтығын анықтауға болады. Зертханашы микроорганизмнің атымен қатар антибиотиктерге сезімталдық туралы тест нәтижесінде алады. Міне, осылай әрбір дәрігер дұрыс диагноз қоюмен бірге емдеу әдісінде таңдай алады. Алайда әлі клиникалық зерттеулердің нәтижесіне жеткенше бірнеше кезең бар. Лаборант отбирает биоматериал. В зависимости от того, зертханашы емдеуші дәрігердің науқасқа қандай ем тағайындағанына қарап биоматериал таңдайды. Сосын ол материалды осы бөлімге әкеліп, құнарлы ортаға егеді. Доставляется сюда в этот отдел и производится посев. Содан соң ғана алынған материал аппарат слайдына орналастырылады. 2 минуттан кейін қорытынды дайын. Біз міндетті медициналық сақтандыру туралы айтуды жалғастырамыз. Маңызды бағдарлама жөнінде қазақстандықтар нені білу керек? Мемлекет басшысы 2015 жылы 16 қарашада Қазақстан Республикасының міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру туралы заңына қол қойды. Ал өткен жылы 13 желтоқсанда Қазақстан Республикасының міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру туралы заң сауалдары бойынша кейбір заңнамалық актілерге өзгертулер мен толықтырулар енгізу туралы заң жобасы қабылданды. Заң жобасында міндетті әлеуметтік сақтандыру жүйесіндегі барлық процестердің басталу мерзімін өзгерту қарастырылған. Сөйтіп мемлекеттік қорға жарна аударуды бастауды 2017 жылдың 1 шілдесінен 2018 жылдың 1 қаңтарына ауыстыру ұсынылды. Бұдан бөлек білім туралы заңдағы интернаттық оқыту орындарынан басқа орта білім беру ұйымдарында оқушыларға медициналық қызмет көрсету функциясын білім беру жүйесінен денсаулық сақтау жүйесіне, яғни емханаларға өткізу туралы өзгертулер мен толықтырулар енгізілді. Бағдарламамызда өздеріңізді қызықтыратын барлық сұрақтың жауабын табаласыздар. Біздің электрондық поштаға жазыңыздар және Хабар 24 телеарнасынан және сайтынан медицина бағдарламасын көріңіздер. Амандықта жүздескенше.